Төтенше жағдай қызметкерлері жауыннан кейін су алып кеткен ауылдарға әлі күнге дейін құтқару жұмыстарын жүргізуде. Бұл жолы шұғыл көмекті сала мамандары Мақтаарал ауданында көрсетті. Сағат 10-да Мақтаарал ауданынан хабарлама кепісті. Хабарламада осы Мақтаарал ауданының Жетісай қаласындағы 3 жеке тұрғын үйінің ауласына су кірген туралы айтылған тұғын. Сонымен қатар осы Мақтаарал ауданы Мырзакент елді мекенінің 2 жеке тұрғын үйінің ауласына да су кірген айтылған. Осы су сору жұмыстарына жалпы 10 адам және 3 мотопомба тартылған. Ал екінші оқыс оқиға Отырар ауданында тіркелген. Мұнда құтқарушылар ғимаратты су алып кетпес үшін 9500 құм қаптарын қойған. Қауіптің бетін қайтарғанмен сақтық шараларын күшейту қажет, дейді сала мамандары. Отырар ауданында қазіргі таңда су басу қаупі жоқ. Бірақ қазіргі таңда күннің жылынуына байланысты және таудағы сулардың қарқынды еруіне күтілуде. Сондықтан да Арыс өзені толуы мүмкін. Осы Отырар ауданында су басу оқиғаларын алдын алу мақсатында жаңағы дамбаларды нығайту жұмыстары қарқынды түрде жүргізілуде. Әзірге жағдай облыста бір қалыпта, дегенмен құтқарушылар сақтық шараларын күшейтпек. Үшінші сәуір күні Тоқаев көшесіндегі ғимараттардың бірін өрт алғаны туралы хабар түскен. Куәгерлердің айтуынша, қызыл алау тігін фабрикасына шыққан. Қоңырау түсе сала оқиға орнына бірнеше техника мен құтқарушылар жеткізілген. Қызыл алауды сөндіру үшін өрт сөндіру бөлімінен 10 техника және 40 жеке құрам жұмылдырылған. Жалпы сала мамандары 20 минуттың ішінде өртті сөндірді. Үшінші сәуірінде сағат шамамен 18:52 шамасында Тахаев көшесі нөмір 27 мекен жайда орналасқан Басход жауапкершілігі шектеулі серіктестігінің ауласында бөлек орналасқан жалпы көлемі 400 шаршы метр екі қабатты қойманың ішінде өрт оқиғасы орын алған. Қойма ішінде ескі жарамсыз противогаздар болған, өрттің салдарынан 42 шаршы метр залалданған. Қуаныш Қарой өрттен зардап шеккенде жоқ. Қазір оқыс оқиғаға байланысты тексеру жұмыстары басталды. Кезекті рет рейдке шыққан полицейлер түннің беймезгілінде жүрген 5 баланы ұстады. Олар қоғамдық орындарда ата-анасының қарауынсыз серуендеп жүрген. Полицейлер балалардың кәмелеттік жасқа толмағанын анықтаған. Осыған байланысты құзырлы орган өкілдері әкімшілік хаттама толтырған. Енді балалардың ата-аналары заң алдында жауапқа тартылмақ.